Сәлематсыңдар ма балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы ДНК, гендер және хромосомалар, олардың құрылымы. Сабағымыздың мақсаты белгілерді анықтаудағы гендердің рөлін түсіндіру, хромосомадағы генетикалық ақпарат ДНК рөлін түсіндіру. Бүгінгі жаңа сабақты бастамас бұрын мына видеороликті көрейік. Қажетті бар ақпарат ДНК деп аталатын мына молекулада жасырынған. Ол хромосома деп аталатын тығыз құрылымдарда топталып, әр жасушамыздың ядросында сақталады. Әрбір тірі жанды ерекше қылатын осы ДНК. Ол біздің дене бітіміміз бен тұлғалық ерекшеліктерімізді анықтайды. ДНК-ның қызметі жасушаларға ерекше протеин өндіруге нұсқау беру. Оған қоса ДНК өзін-өзі көбейтеді. Жасушалар бөлінген кезде оның да айна көшірмесі бөлініп шығады. Бұл қызметтің екеуі де ДНК-ның өте ерекше қос қабат спиральді құрылысының арқасында атқарылады. Спиральдің ішінде 4 молекула бар. Олар аденин, тимин, цитозин және гуанин деп аталады. Бұлар әдетте бірінші әріптермен таңбаланатын негіздер. А, Т, С, Г. Бұл негіздер тізбегінің құрылымы әр тірі жан үшін әрқилы болып келеді. Жасушалар бөлінген кезде осындай бірегей тізбек құрылымының айна қатесіз көшірілуі үшін А, Т, С, Г негіздері өзара ерекше байланыста болады. Мәселен, А әрқашан Т мен, ал С әрдайым Г мен жұп құрайды. Осылайша тізбектер ажырағанда ашық спиральда барлық мәлімет сақталып, ол жаңа ұқсас тізбектің пайда болуын қамтамасыз етеді. Осы қарапайым ғана ереже ДНК-ның бір жасушадан екінші жасушаға беріліп отыруына септігін тигізеді. ДНК-да біздің жасушаларымыздағы протеиннің түзілуін қамтамасыз ететін қалыптар бар. Олар әр организмде әртүрлі. Расында ДНК тізбегі өмір тізбегі болып табылады. Енді балалар, біз термин сөздерге тоқталайық. Хромосомалар клетка ядросында болатын, гендер тасымалдайтын және организмдер мен клеткалардың тұқым қуалау қызметтерін анықтайтын органоидтар. Хромосомалар терминін алғаш рет неміс ғалымы Вайлдер ашты. Ген грек сөзінен шыққан, генос тұқым, тек тұқым қуалаудың қандайды бір элементтер белгісін қалыптастыруға жауапты материалдық бірлік. Дезоксирибонуклеин қышқылы тірі ағзалардағы генетикалық ақпараттың ұрпақтан ұрпаққа берілуін, сақталуын, дамуы мен қызметін қамтамасыз етуіне жауапты нуклеин қышқылы. Ал енді балалар, үйге тапсырма. Үйге ДНК, хромосома, ген, нуклеотид түсініктерінің байланысын көрсететін сызба құрастырыңдар.